бұл жерде бізге келесі теңдеу берілген минус бес икс қосу 4y тең жиырма және бізден осы теңдеудің x және y осімен қиылысу нүктелерін сұрап тұр сонымен қиылысу нүктелерін табу қажет бірінші мұнда жазып қояйын қиылысу нүктелері және Соларда пайдалану арқылы осы түзу сызықты координаттар жүйесіне салу қажет басқаша айтқанда графикті салу қажет мында жазып график сонымен қиылысу нүктелері ол мында тұрған абцисса яғни x осі және ордината басқаша айтқанда y осін қиып өтетін нүктелер болып табылады алдымен осы осьтерімізді белгілеп алайық мынау x осі ал мынау y осі сонымен абциссаны қиып өткенде яғни X осінде тұрған кезде Y мәні неге тең болады ол нөлге тең себебі мен абциссаның яғни X осінің үстінде е астында тұрғаным жоқ мен осы X осінің дәл бойында тұрмын сол себепті нөлге тең осыны жазып аламын бірінші мына X икс осімен қиылысу нүктесі Y нөлге тең болғанда пайда болады дәл осы айтқанымыз бойынша теңдеуіміздің Y осін қиып өтетін нүктесі қандай мен Y-тің кес келген жерінде тұрсам X-тің мәні неге тең болады мына жерге жазып алайын бірінші y. осы мен қиылысу нүктесі біз бұл жерде сол жақта немесе оң жақта тұрғанымыз жоқ сол себепті X мәні ге тең болады y координатасындағы қиылысу нүктесі 0 ге тең болғанда пайда болады мұнда жазып X0ге тең болғанда пайда болады сонымен қиылысу нүктелерін табу үшін былай айтайық 0 ге тең болған жағдайдағы x мәнін және керісінше 0 ге тең болғандағы y мәнін анықтаймыз сонда 0-ге тең болғанда бұл теңдеу қандай болмақ басқа түспен жазбалайын қазір Сонымен минус 5x қосу 4y тен 20 тендеуі. Осы жерде біз y-тің орнына 0-ді қоямыз. Соны жазбалайық, Минус 5x қосу 4 көбейті 0 тен 20. 4-ті 0-ге көбейтсек ол 0-ге тен болады. Сол себепті бізде минус 5x тен 20 қалады біз бұл жерде теңдеудің екі жағында минус беске бөлсек болады қазір міне басқа түсті алайын мына екі жерінде минус беске бөлеміз бұл қысқарады сонда бізде қалатыны x тең минус төртке сонымен y, 0 нөлге тең болғанда мына жерде көріп тұрғандай x минус 4-ке тең болады координатаны жазып қояйын минус төрт төр Енді осыны сызуымыз қажет. Мұнда x ойсы солға қарай минус 4-ке дейін жылжуымыз қажет. Ол мені 1, 2, 3, 4. Мұнда жазып аламыз минус 4. Міне мұна нүкте көріп отырғандай. Бұл x координатасымен қиылысы нүктесі болып табылады қазір дәл алдыңғы қадамдарды жасаймыз біз x ті нөлге тең деп алайық сонымен икс нөлге тең болғанда алдымен басқа түсті таңдап мына жерге жазып алайын 0 қосу нөлге тең болғанда мына жерде x-тің орнына нөлді қоямыз минус бес көбейту ноль қосу төрт игрик тең жиырма бесті нөлге көбейтсек нөл болады сол себепті біз оны жазбай ақ болады және бізде қалғаны төрт y жиырма бұл жерде екі жағында төртке бөлсек болады мына екі төрт қысқарып кетеді де бізде игрек тең бес қалады мұны біз басқаша былай жазып болады нөл төр бес сонымен осы нөлді де бес нүктесін графикке саламыз ол игректің бойында жатады бір екі үш төрт бес міне мына нүкте осы нүкте болып табылады бізге түзу сызықты сызу үшін керегі бар жоғы екі нүкте осы екі нүктені қосып түзуді сызып аламыз қазір мен басқа түсті таңдап сызайын міне қараңыздар осы екі нүктені қосамын қазір міне осындай түзу болады сонымен бұл теңдеудің графигінде біз x және y осімен қиылысатын нүктелерді көрсеттік